Үйіміз тым тар да емес, даңғарада 2-3 қабатты да емес. Ел қатарлы. Әрбіріміздің өз бөлмеміз бар. Бірақ бірге тұрған соң кішкене жан-жаққа қарап, етек-жеңді жинап та жүру керек шығар деп ойлаймын. Үлкен балам айтып келгенде үндемей тұра алмадым. Сол үшін енем қазір маған қыр көрсетіп жүр. Деген келіншек ата мен енесінің үйдегі оғаш қылықтарынан ұялып жүргенін айтады. Мен үлкен әрі жалғыз келінмін. Ата-енем Алматыға ертеректе қоныс аударған. Жастары әлі 60-қа тола қоймаған. Күйеуімнен кейінгі 2 қарындасы тұрмыста. Бірі 5, екіншісі 3 жастағы 2 ұлымыз бар. Жап-жақсы отбасымыз. Ешқандай мәселеміз жоқ. Тек мына бір жағдайдан басқа. Адам айтуға ұялады екен. Бірақ 7 жыл бойы көріп келе жатқан соң шыдамым таусылды. Атам мен енем қашан ақылға келеді? Қашан етек жеңдерін жинап үйде келіннің, жас баланың бар екенін түсінеді? Былай ғой, жас болған шығар. Әйтеуір, махаббаттары лапылдап тұр. Кейде түндегі дауыстарын естіп ұялып кетеміз. Ондайда күйеуім естімеген бола салады. Бірақ қызарып, түрі бұзылып кеткенде бәрін сеземін. Алғаш келін болып түскенімде бір күні өзім айтып, күйеуімді оятып алып ұялып қалғанмын. Қайдан білейін, ондай әдеттері бар екен. Түн ортасында сыртқа шыққанмын. Ата-енемнің бөлмесінен ыңырсыған бір түрлі дыбыс шықты. Ауырып жатыр екен деп шошып кеттім де есігін қақтым. Енемнің дауысы еді. Оңаша бөлмелері болған соң бірден кіріп бармаймын ғой. Апа, бірдеңе болып қалды ма десем, үндемейді. Жүгіріп келіп күйеуімді ояттым. Ол маған қарап тұрды да, ол ауырып жатқан жоқ деп, басын жастыққа көміп жатып қалды. Сөйтсем, басқа нәрсе екен ғой. Бетімнен отым шыққан-ай. Одан кейін қанша рет естідік ондай дауыстарды. Таңертең шай құйғанда мен ұялып беттеріне қарай алмай отыратын едім. Қазір оған да етім үйренді. Ол ма? Екеуі кейде бір-біріне қырындап, тиісіп, түртіп кете салатынын көргенде жерге кіре жаздаймын ұялғанынан. Осы үйде екеуі ғана оңаша жүрген, балайын өткізіп жатқан жастар сияқты ұстайды өздерін. Теледидар көріп отырып сүйсе салады. Атам кеп енемнің арқасынан құшақтай салады. Әйтеуір бітпейтін махаббат. Менің ойымша бәлкім қате шығар. Ата-ене деген келін түсірген соң баласы ер жеткеннен кейін сәл аяқ тартып ақылға келмеуші ме еді? Әлде мен тым ескілікті көзқарастағы адамым ба? Жақында үлкен ұлым да көргенін айтып келгенде тіпті жиіркеніп кеттім бе, сондай бірдеңе сезімді бастан кештім. Балам атасы мен апасын жақсы көреді. Солардың қасында жатамын деп жылайды. Оларды аса қаламайтынын білемін. Бірақ сонда да немересін қиғылығы салып, орталарына жатып алады. Кейде ұйықтап қалған соң әкеп тастайтын. Үйімізде балалар бөлмесі жоқ болған соң қасымызға алып жатамыз, амал жоқ. Сол ұлым таңертең балабақшаға апарып жатқанымда, мама, түнде атам әжемнің үстіне жатып алды. Олар солай ойнайды екен күнде, дегенде бетімнің оты ду етті. Ондай жағдайға жыныстық қатынас туралы түсіндіре алмайды екенмін әлі. Не жауап берерімді білмедім. Содан кейін балам жыласа да өзіміздің қасымызға алып жататын болдым. Әрі күйеуіме де үлкен қонақ бөлменің бір жағын бөліп, кішігірім болса да балалар бөлмесін жасауға көндірдім. Атам мен енемнің үйде ашық-шашық киіммен жүре беретінін айтпай-ақ қояйын. Бірақ түндегі әрекеттерін дыбыс шығармай келін баланың алдында өздерін әдепті ұстап жүрсе ғой деп қана тілеймін. Әйтпесе, қай уақытта ыңғайсыз жағдайға тап болар екенмін деп қуыстанып жүруден шаршадым. Мың жерден махаббаттары ашылып тұрса да, бұлары тым артық қой.